Ұлыбритания Еуропалық одақтың бірқатар мемлекетіне Біркен корольдік жағалауында балық аулауға мүмкіндік беретін Лондондық балық аулау конвенциясынан шығатын болды. Бұл туралы қоршаған ортаны қорғау, азық-түлік және ауыл шаруашылығын дамыту министрі Майкл Гоуф мәлімдеді. Лондондық конвенциядан шығу өзімізге қарасты су қоймаларды қайта бақылауға мүмкіндік береді. Яғни біз бұл құзыретті 50 жылдан астам уақыт бойы қалауымызша пайдалана аламыз, дейді Майкл Гоуф. Ұлыбритания енді өз жағалауынан 200 миль қашыққа дейінгі теңіз суын қадағалай алады, дейді министр. Балық аулау жөніндегі Лондондық конвенцияға 1964 жылы қол қойылған еді. Бұл шарт Бельгия, Германия, Ирландия, Нидерланды мен Франция мемлекеттерінің сейнерлері мен траулерлеріне Британ жағалауынан 6 миль қашықтыққа дейін балық аулауға рұқсат береді. Еуроодаққа қарасты өзге елдердің кемелеріне Біріккен Корольдік жағалауына 12 мильге дейін жақындау тыйым салынған. Венесуэла президенті Мадуро елдегі ең төменгі жалақы мөлшері 50%-ға дейін көбейтілетінін мәлімдеді. Президент осылайша бағаны ауыздықтауға тұсау салмақ ниетте. Халықаралық валюта қорының дерегінше Венесуэладағы тұтынушылар тауарының бағасы былтырдың өзінде 500%-ға көбейген. Ал биыл бұл көрсеткіш 1,500%-дан асуы мүмкін. Жалақы мөлшері көбейтілгенімен мұның инфляцияға қаншалықты әсер етері беймәлім. Өйткені елде дәрі-дәрмек пен қолма-қол ақшаны айтпағанның өзі де азық-түліктің өзі тапшы, деп хабарлайды CNN Money. Қазір Венесуэла экономикалық және саяси дағдарысты өткеріп жатыр. Халық азық-түлік пен өзге де қажетті тауар түрлерінен тарығып отыр. Бұған дейін Германия канцлері Ангела Меркель өз сөзінде Венесуэладағы саяси һәм әлеуметтік экономикалық жағдайдың ушығуы жақсылыққа апармайтынын мәлімдеген еді. Саясатшы президент Энрике Пеня Ниеттоның шақыруымен Латын Америкасы еліне іссапармен болып қайтты. Осыдан кейін Меркель тығырықтан шығу үшін тың жол табу керектігін ұсынды. Климаттық өзгерістерді зерттеумен айналысатын Потсдам институтының мамандары дүниежүзіндегі температураның жарты градусқа жылынуы күллі әлемдегі ауа райына үлкен әсер етті деген ұйғарымға келді. Бүгінде нөсер жаңбыр жиілеп, ми қайнатар аптап ыстық күшейді. Климатологтар 20 жылдан тұратын екі кезеңді өзара салыстырыпты. 1960-1979 жылдар мен 1991-2010 жылдар аралығында жер бетінде орташа ауа температурасы Цельсий өлшемімен жарты градусқа көтерілген. 20 жылдық мерзім аяқталар тұста қуаңшылықтың күшеюі мен нөсер жаңбырлардың жиілеуі секілді метеорологиялық өзгерістер көптеп тіркеліпті. Бұған қоса жаз кезіндегі орташа ауа температурасы 1 градусқа жоғарылаған, ал қыс кезіндегі температура Цельсий бағанамен 2,5 градусқа жылыныпты, деп жазады авторлар. Ғалымдардың тоқтамына сүйенсек, ауа райындағы мұндай өзгерістер табиғи шең берден әлде қашан шығып кеткен. Бұл құбылысты адамзаттың жер астынан қазылып алынатын отын түрлерін пайдалануымен де байланыстыруға болады. Антропогендік өзгерістердің әсерімен температура 2 градусқа көтерілсе, егіннің шығымы 2 есеге төмендейді. Тұщы су қоры азайып, қуаңшылық күшейеді. Ғалымдар зерттеу кезінде осы түйткілді тұстарды да ескеріп, арнайы модель түзген екен. Ақ акуланың Норвегияға келер күні де алыс емес. Норвегиялық Виджи басылымына акула тұқымдастарының сарапшысы Фредерик Мюрен осылай деп сұхбат беріпті. Әзірге бұл елде ақ акуланы ешкім көрген емес. Бірақ уақыт өте келе бұл балықтардың Норвегия жағалауында асыр салар кезі жақын. Өйткені теңіз суы біртіндеп жылынып келеді. Егер судың температурасы тағы бірнеше градусқа көтерілсе, бұл акулалар үшін қолайлы болмақ. Тіпті қазірдің өзінде олар Норвегияда тіршілік ете алады. Ақ акуланың тәнінде жылу бөлетін арнайы мүше бар. Яғни оның дене температурасы мұхит суының температурасынан әлде қайда жоғары бола алады. Бүгіннің өзінде ақ акулалар қысы қытымыр солтүстік өңір Аляскада кездеседі, дейді Мюрен. Мұхит суының жылыну әсерінен ақ акулалар қорек қылатын кейбір балықтар қазір Норвегия жағалауына ағылды. Былтыр күллі әлем бойынша акулалар шабуыл жасаған 81 оқиға тіркелген. Оның төртеуі қайғылы аяқталды. Дегенмен байбалам салуға әлі ерте, дейді Мюрен. Өйткені акулалар адамды ас қылуға аса құштар емес. Адамдарға жасалған шабуылдың аздығы осының дәлелі.